Ресейде антитеррорлық заңнаманы күшейтуге көшті. Құқық қорғау органдарына азаматтардың жеке өміріне араласуға рұқсат беретін және лаңкестік қылмыс үшін жазаны күшейтетін шілде айында қабылданған заң жиынтығы қоғамда еш қарсылық тудырған жоқ. Азаматтардың дербес құқығынан бас тартуына не түрткі болған туралы тілшіміздің бейнематериалында. Мәскеу, Беслан, Нальчик, театр, метро, әуежай. Бұл Ресейдегі ең сұрапыл террористік әрекеттер болған жерлердің тізімі. Қауіп-қатерден ешбір адам сақтандырылмаған. Терроризмге қарсы ұлттық комитеттің мәліметі бойынша өткен жылы Ресейде 800 содыр ұсталды. Олардың ішінде тигил мүшелері де бар. Сирия мен Иракқа кеткелі жатқан 100-ден астам Ресей азаматының жолы кесілді. Сарапшылардың пікірінше, алдын алу шаралардың нәтижесінде терроризм бағытындағы қылмыстардың саны 2,5 есеге кеміді. Бұлардың қатарына лаңкестік әрекеттермен бірге оларды жасауға итермелейтін үндеулер мен мемлекеттік қызметкердің өміріне қауіп төндіру де жатады. Қазіргі жағдайды ескерсек, алдағы 40-50 жылда терроризмге қарсы шараларды күшейтуден басқа амалымыз жоқ. Федералдық қауіпсіздік қызметінің жетекшісі генерал Бортниковтың Ресей президентіне жасаған баяндамасында келтірілген мәліметтер бойынша 2014 жылы 300 жасырын террористік әрекеттер әшкереленген. Ал 2015 жылы бұл көрсеткіш 400-ден асып түскен. Терроризммен күреске бағытталған алғашқы заң 18 жыл бұрын қабылданған болатын. Содан бері бұл заңнама жыл сайын күшейтіліп келеді. Лаңкестіктің деңгейін сараптайтын дүниежүзілік рейтингте Ресей өткен жылы 12 ұстаным бойынша көрсеткішін жақсартқан. Биыл олар 23-ші орынға тұрақтады. Қазір азаматтардың қауіпсіздігі мейлінше күшейтілді. Домодедов, Волгоградта болған террористік актіден кейін. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін қабылданған шаралар өз нәтижесін беріп жатыр. Заң шығарушы органдар арнайы қызметтердің терроризмге қарсы қолданатын құқықтарын күшейтіп, мүмкіндіктерін ұлғайтты. Қазір 205-ші бап бойынша терроризм үшін жазалау мерзімі 10 жылдан 15 жылға дейін. Кейбір жағдайда өмір бойына бас бостандығынан айыру жазасы бар. Сондай-ақ заңға лаңкестердің тағдырын алқабилер сотына қарамайтын норма енгізу қажет. Биылғы жазда Ресей терроризмге қарсы бірқатар жаңа заң қабылдады. Яроваяның заңдар жиынтығында халықаралық терроризм үшін өмір бойына бас бостандығынан айыру, ақпаратты жасырған үшін қылмыстық жазалауға тарту, 14 жастан бастап жауапкершілікке тарту, соттау, құқық қорғау органдарына азаматтардың хат жазбаларын, аудио, фото және бейне файлдарын пайдалану құқығын беру қарастырылған. Ресейде бізде бұл мәселе бойынша көптеген пікірталас болғанымен оң нәтиже шығатынына сенімдімін. Бұларыңыз тым асыра сілтеу, демократиялық нормалар мен құндылықтарға қайшы келеді деген пікірлер көп айтылды. Дегенмен бәріне де тиімді мәміле болуы тиіс. Себебі терроризмге қарсы заңды қабылдау кезінде әрқашанда таразыда адамның жеке басының бостандығы мен қауіпсіздігі қаралады. Сарапшылардың айтуы бойынша әлде терроризмге қарсы көп салалы шаралар жоқ. Адамның жеке басының бостандығы аясын тарылтып, қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін қажетті шектеулер шеңберін әрбір мемлекет өз көзқарастары бойынша белгілейді. Рауан Мыңбаев, Дана Нұржан, Тимур Алтынбаев, Ресей, Хабар 24.